Bizler Allah'tın dininin nasip olan iyilerimiz. Allah Subhanahu Taala İslam dinin nasip kıldı. Kimdi? Sizler mi bizlerge? Bizler olsa kulçuluk ibadatta jürgenden keyin kulçuluk ibadatta bekem bolu kerek. Bekemdilik, mahabbat bolu kerek. Hazır aralarımızda jastar otur. Jastar kızlarımen söyleşken kezde kalay söyleşet. Таң аттырып жібереді, таңды таңға ұлап жібереді керек болса. Әйелдермен сөйлескен кезде таң таңға ұласып кетеді. Бірақ түнде бір тұрып, екі бас тахаджуд оқып, жылап тұрып, Аллаһтан кешірім сұраған кезіміз болды ма? Аллаһым, мен өзім кешір, күнә жасап қойдым, күнәм көбейіп кетті деп кешірім сұраған кезіміз болды ма? Шынымен жылап. Әйелімізге, "Әй, тұр. Екеуміздің де күнәміз көп. Жақсылап намаз оқып Аллаһтан кешірім сұрайық" деген кезіміз болды ма? Балаларымызды тұрғызып тұрыңдар. Барлығымыз күнә жасап жүрміз. Аллаһтан кешірім сұрайық деген кезіміз болды ма? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Айша анамыз разияллаһу анха айтады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям түндерде көп намаз оқығаны сонша аяқтары ісіп кететін дейді. Аяқтары ісіп кететін. Сонда Айша анамыз, "Я Расулаллах, өткен кеткен күнәләріңіз кешірілген болса, адамдардың абзалы ардақтысы болсаңыз, жәннаттың төрі сіздікі болса, Алланың сүйікті құлы болсаңыз, енді осынша нығмет болып тұрғанда тағы неге өзіңізді қинап намаз оқисыз" дегенде, шүкір ететін пенделерден болмайын ба деп пайғамбарымыз сұрады. Біз пайғамбардың үмметіміз ағайындар, біз пайғамбар емеспіз. Біз пайғамбар емеспіз. Біз пайғамбар емеспіз, пайғамбардың үмметі бола тұра жәннаттан хабар келгенде жүрміз да. Халид ибн Валид разияллаһу анһу пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям жанына барды. "Я Расулаллах, бір дұға қылыңызшы" деді. "Аллаһ менің күнәмді кешірсін" деді. Ағайындар, жәннатпен сүйіншіленген адамдар. "Сендердің күнәлерің кешірілді, сендер жұмақтың иелендіңдер" деген адамдар пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям жанына келіп, "Я Алланың елшісі, маған бір дұға қылыңызшы" деді. Сонда пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям күлді де, "Эй Халид" деді. "Сенің күнәң кешірілді ғой" деді. "Я Расулаллах" деді, "дұға қылыңызшы" деді. "Эй Халид, сенің өткен күнәлерің бәрі кешірілген, сені Аллаһ жәннатпен сүйіншілеп қойды" дегенде, "Жоқ я Расулаллах, менің күнәлерім көп, маған бір дұға қылыңыз" деп пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям ол кісіге дұға қылды. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям сахабалардың біріне 13 мұнафықты айтқан уақытта Омар разияллаһу анхтың мазасы кетті. 13 мұнафық бар, олар жәннатқа кірмейді деді. Омар разияллаһу анхтың мазасы кетті осы сөзді естігеннен кейін. Және Омар разияллаһу анх халифа болған дәуірге дейін бұл сөз бұл кісіні мазалап келді. Пайғамбар дәуірінде. Содан бір күні жанына барды да, "Бауырым, Аллаһтың разылығы үшін айтшы. 13 адамның атын айтшы" деп еді. "Расулаллахқа уәде берген ешкімге айтпаймын" деді. "Ең болмағанда айтшы, сол 13 адамның арасында мен жоқпын ба" деді да. Халифа, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның қайнатасы, жәннатпен сүйіншіленген, ұлық дәрежеде тұрып, өздерінің мұнафық болғанына, болмағанына күмән келтіріп, сұрап жатты да, сонда айтты, "Осы сұрағыңа жауап берейін, 13 адамның арасында жоқсың" депті, "Әлхамдулиллах" деді ғой. Ағайындар, біз мұнафықпыз ба? Мұсылманбыз ба? Әлі ажыратқан жоқпыз. Аллаһ разы болды ма, Аллаһтың лағынеті болды ма білмейміз. Бірақ жәннаттан хабар келіп қойғандай, жәннаттың төрін иеленіп қойғандай, құлшылық ғибадатқа немқұрайлылықпен қарап жүрміз. Өзіміздің немқұрайлылығымыздың кесірінен әйеліміз орамал таға алмай жатыр. Қыздарымыз ар ұятына ие бола алмай жатыр. Балаларымыз арақтан, шараптан тыйыла алмай жатыр. Қазір қоғамның жастарының 80% нашақорлықпен, араққорлықпен, шылым құмарлықпенен басынып қалған. Жиналатын жерлері кальян, караоке, отыратын жерлері харамдар, ақша жиып қалса қатынға барады, ақша жиып қалса құмар ойнайды. Соның 15-20% ғана құлшылық ғибадатқа бекем болып тұрады. Әлгі 80-85% арасында олар намаз оқитындар. Намаз оқып жүріп, арасында жұманы оқып жүріп болсын,
Arasında oraza ustap bolsun, bırak elge haramdan önü boyun tazarta almayı jürgendir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadı, jürekke eki nerse birdey siymay, ne haram ne halal siyadı. Ekeun birdey siydir, bul ahmaqtık dedi ağayındır. Sonduktan namaz oku jürmün, ya bu temeke makruh koy dep şege jürüge bolmaydı. Temeke haram, nasbay haram, araq haram. Moldekelerimiz var, araq sip durup, ertesi gün cumağa gelip durad, namazga gelip durad. Hey, nege? Sizde araq isteniz o, etse, işten etpet, kim aytı onu? Bola bir dereta basan boldu, usul alı basan boldu. Yok ağayındır. Ağayındır, bizler musulmandılığımızda umutpavımız gerek. Marwa kompaniyası. Bizben birge bolıñızdar. Qarşılarga jasalğan qızmet biz üşin mertebeli qurmet.